Атыраудан 100 километр асып, Дастур деген жерден қайтып, мына жерде Күлсарға 122 километр қалған жерде тұрмыз. Бірақ өздеріңіз көргендей жол жабық, барлық машиналарды қайтарып жатыр. Бұл жолда әр жақтағы тағы да бизнес жолда барлығы жабық деп жатыр. Десек те қазір біз амалын табып енді Құлсарға жетуді көздеп отырмыз. Көреміз, енді бұйыртқаны болады. Дәл қазіргі мендегі ақпарат бойынша Құлсардағы барлық тұрғындар эвакуацияланып жатқан жоқ, яғни тұрғындардың біразы қарсылық танытып отыр. Яғни біз ешқайда көшпейміз, осы жерде қаламыз, бізге барлығын бірден жөндеп беріңдер деген сондай тонда әңгіме болып жатқан көрінеді. Енді қалай болып жатқанын, не болып жатқанын өз көзімізбен көріп хабарлаймыз. Құлсарда премьер-министрдің орынбасары Қанат Бозымбаев болып қайтты, әкім облысы да болып қайтты. Енді премьер-министр Олжас Бектеновтың келуі күтілуде. Енді не болса да мәселенің қалай шешілетінін көріп сіздерге хабарлап отырамыз. Бізбен бірге болыңыздар, арнамызға жазылыңыздар. Қазір жоғарыда отырған ағаларымыз бізді естіп жатыр ма? Мысалы, естіп жатқан жоқ. Бізге мына үкімет басынан, бізге үкімет басынан ешкім келіп жатқан жоқ. Сендер қалайсыңдар, не істеп жатсыңдар, не көмек бар деп бізге ешбір жан келіп жатқан жоқ. Қазір қандай көмек керек сізге? Бізге мына ЧС-тен бөлінген 11 миллиард, 7 миллиард ақша бөлінді дейді, сол ақша қайда? Кім жеп жатыр оны? Бізге бермей ме? Ең болмаса мына облыс әкімі Шапкентов пе, кім соған бөліп жатсыңдар ғой, мысалы Атырауға. Сол кісі келіп мына жергілікті тұрғын мына қаратоның несіне бөлмей ме мысалы? Құлсары бар, басқасы бар. Мынаның барлығы халық. Мынаның халық, мынаның өз күшімен өзін, мына даже мына қапшықты өзіміз ақша жинап, біз өзіміз сатып алып отыр. Былай шынын айтқанда. Бізге ешкім жанын әкім келіп, басқа жерден келіп. Ешқандай. Кәсіпкерлер енді бергісі келсе береді, көбіне енді ол жұмыста жүрген болар машиналар енді ол. Иә. Көмекті жариялау керек деп ойлаймын. Нақты қандай? Енді бізге болса сұйықтықпен көмектессін, сәләркімен, бензинмен, иә болса техника берсін, ауысып жатса, иә погрузчик берсін, экскаватор берсін. Өзінің әркімнің өзі үйіндегі машина өзінің қалтасынан шығып жатыр, мысалы оны естіп жатқан бізде үкімет жоқ қой, өзінің қалтасынан жанармайын өзі тауып отыр. Айналадағы ауылдың жігіттері келіп жатыр мына жерде, көрдің тұрғызған жігіттер жоқ, қосшаға осы жерде қара, сосын жұмыста жүрген елді мекенде мына мұнайшыларды босатсын бізге, 5 күнге болсын, мына төтенше жағдай сирена ойнады ғой жолайда, бізге босатсын мына жұмыста жүрген ер. Осы жерде новая мұнайшылар мына жерде тұрған, мына прорва елді мекен мында көп қой жасап жатқан жерлер, теңгейі бар. Адамдарды босатсын, 5 күн бола ма, ол 6 күн бола ма, ол 10 күн бола ма, уақытыда жүргендерді босатсын. Семьяларымен келіп, білсін, көзбе көз көрсін, не болып жатқанын мында. Ба, су дейтін тілсіз жау емес пе? Өзіңіз де көріп отырсыз. Судың бір деңгейі мына жерге келіп жатыр мысалы. Дұрыс қой. Кеше түнде ана жақта жауып, мынау кеше мысалы жоқ болды мынау дейтін. Ешқандай нәрсе. Бүгін уже әуетке жақын, уже қара уже келіп тұр судың деңгейі. Бізді еститін үкімет бар ма вообще? Еститін үкімет жоқ. Бір келіп бізбен тілдесіп, я болмаса бірден сұрап, ә жігіттер нелерің бар, қапшықтарың бар ма? Так, не берейін, қандай көмек берейін сендерге деп, қаржылай берейін ба деп. Оның бір-бірі бізге ештеңе айтып жатқан жоқ. Қапшықтан келіп жатыр. Қапшық енді есік келіп жатқан болар. Енді жалпы енді оның алдында өзіміз жинап жатырмыз, үйден әкеліп жатырмыз, басқа жерден әкеліп жатырмыз. Мына жемнен шыққан қапшықтар солай ғой алып жатқандарымыз. Бізді ешбіреу естіп жатқан жоқ. Жоғарыдағы ағаларыма айтамын, ойланыңдар, кеткенін көріп отырсыңдар ғой. Ақтөбе облысы 9 облыс кетті дейді, 9 облыс. Бұл мынау біздің жоғарыда отырған ағаларымыздың президенттің мына берген тапсырмасынан мен білмеймін ал не болып жатқанын. Ойланатын уақыттарың болды ғой, мына ашатын дамбалар қайда, мына өзін қосатын нелер қайда, бәрі кілең жеке алып кеткен, кілең кәсіпкерлер. Мынау баяғыда ашылатын шлюздар болса, бәрі ашатын нелер болса, ол қайда? Ашпай ма? Бәрі жекеге алып алған айналаның бәрі. Кәсіпкерлер ғой, кім дейтін бола ма? Сіз әкімнен қазір сұрасаңыз, сізге таптаяқтай алып айтып береді. Жететін жерде кәсіпкерлер. Халық өз күшімен барып ашып жатыр техниканы.
Енді мына жойды көріп отырсың өзің. Түгіл суға кетті ғой. Қаншама жан бар ол жерде мысалы. Өмір сүріп отқан. Мародерство болып отыр, ұрлық болып отыр. Үйді тастап кетейін десе қайда барады? Кімді паналайды олар? Мына айтыр оңғасына мына Теңгіз қалашығы бар. Оңғасына Теңгіз қалашығынан айтыр келіп адамдарды айтыр өздерінің жаңа жатақханасына жайғастырып отыр. Мен басқа бізде амал жоқ қой. Қайда апарамыз біз? Не ағым су, не ағым су. Мына аппаратын жер жоқ менде. Мен не болса да біздер миялы сияқты, миялыны көріп отырсыз ғой, қалай. Өз күштерімен алып қойған жоқ па миялыны? Құртығатай миялы. Оның қасына мына жерде дейтін. Үш не елді мекен көшіп келді, қос жағың бар, сарғамысың бар, қаратоның бар. Не жүлі естейтін бізде ағалар жоқ бізде. Ең болмаса техникасымен, сұйықтығымен көмектессе. Мен қаржыны айтпай қойын. 11 миллиард ақшаны жиып қойды. Бала шағамызбен былай айтқанда осы жерде жүрміз ғой. Бала шағамызбен жүр. Не істеген мына тұрып жатқан жерімізді аман алып қалу үшін бізге қандай көмек бар? Е қалайсыңдар деп мен жерде бір келіп жатқан адамды көріп жатқан жоқпын. Мына заправкалардың бәрі жеке ғой. Бәріне кілт салып тастады мысалы. Оны ең болмаса мына заправкаларды ашса бізге. Біздер қайда барамыз басқа? Өздеріміздің күшімізбен жасап жатқан мынаның бәрі. Ешкімде ауылын суға батырғысы келмейді. Ыстық шай бірдеңе әкеу керек қой. Мана әбеттен ана жақта өзіміз ауылдың әйел адамдар пісіріп тамағын шайын берді. Ар жағынан бері қарай келдік біздер. Әкім келді де үйді отырып түсіріп кетіп қалды. Ондай әкім бізге не керек ол? Біз қазір Қаратон ауылының маңында тұрмыз. Өздеріңіз көргендей ауылда су деңгейі көтеріліп жақындап қалған. Ауыл тұрғындары күні түні осы жерде жұмыс жасап жатыр. Қорған құрып енді судан сақтанудың әдістерін өз қолдарымен жасап жатыр. Енді әлі күнге дейін бұл жерде әкімдіктен, үкіметтен ешқандай көмек келмеген. Тіпті мынау қаптарға дейін халық өздері жиналып ақшасымен өз күштерімен осы қорғанды жасап жатыр екен. Өкінішке орай енді мүмкін әлі күнге дейін үкіметке жеткен жоқ па, енді ол белгісіз. Бұл ақпаратты тағы да біліп тексеру керек. Бұл жердегі ауыл тұрғындары айтады, біз өз күшімізбен барлығын жасаймыз, бізге жаңағы жанар жағармай беріңіздер, солярка беріңіздер дейді. Яғни осы уақытқа дейін ешқандай бір кәсіпкерлерден қолдау болмаған, тек қана Теңізшевролдан бір қолдаулар келіп жатыр екен. Ал нақты енді қарасаңыздар, қараңыздар қазір иә судың деңгейін. Бәрі мінекей адамдар өз бір ыстық шай әкеліп отырған ешкім жоқ екен. Өз күштерімен халық, яғни үкіметтен, үлкен бір олигархтардан ешқандай көмек жоқ. Әрине құлсарыға қарап ауыл тұрғындары қазір олай шайып кетпесін деп осындай жаңа шаралар қолданып жатыр. Не болса да осы ауылдан кетпейміз, не болса да ауылымызды қорғаймыз деп отырған міне халықтың түрі осы. Эвакуацияланған тұрғындар осы жерде ма? Сәлеметсіздер ма? Бізге құлсарыдан эвакуацияланған тұрғындар керек еді. Жоғарыда көтерілді, 60 адамға жақындап қалды. Сосын тіркеліп тұрған адамдар бар, осындағы адамдар үйлеріне алып кеттім. Ауыл адамдар ма? Отыр семейнияда. Семей адамдар бөлмеде. Сәлеметсіз ба? Екі адам жүріңіздер ана жақта. Аға, қазір сөз сұра. Қалдарыңыз қалай? Демалып отырсыздар ма? Құлсарыдан. Аха. Жағдайларыңыз қалай? Жақсы, нормал. Нормально. Бала шағаларыңыз осындасыздар ма? Жоқ, басқа жерде. Басқа жерде? Түсінікті. Жағдайларыңыз жақсы ма? Бірақ бізге екінші жерде төменге келген жер жоғары шығып өттім. Бірақ тағы да келатыр дейді ғой тасқын су. Көктем басқа біз жүрерсіз су тықылап. Дегелеп тұр үйге қазір су. Кешені ағын көрсетіп отырмын. Бас жасарым үстімізде сарқырып жатыр ағыз. Сосын кейін ағыны күшті сұр. Баяғыда емес. Баяғыда өзі келе жоқ отыр, шығады кеткен жоқпыз. Кеше де айды шықтық қойымыз. Апаттан бақып, не қойған жүнде қалды.
Osa ауылдын жигиттери болуп, биздин жигиттер болуп, осылай атсалысып, мына жигиттердин аркасында, мына ауылдын бирлигинин аркасында өсүп атам. Бул жерде өкмөттүн эч кандай көмөк болуп аткан жок, карындаш. Биз мына кетпеген, мына кеше кететин кетип болду го ауылдын. Кандай кетип жүрүп акты? Накты билмейм, мына теңизге, опорный, бийнеу, баарын эвакуация деди го, баары жеке машинасына качты, э? Кеше мына жерде мүмкүн эмес болуп, кан козголоо дейтин. Сондуктан биздер өзүбүз бар күчүбүз салып, осы ауылда келген ер азаматтар калып, жанымызда бар, касымызда кадыр. Бәріміз осымызда біз. Біз қалып төніп тұрған, ойлағанда, ойламағанда да не істейміз енді? Қырғын еңбектен салған үйіміз ғой. Соны қоршау үшін бар күшімізді үсті біріктіріп жатырмыз. Бізге ешқандай үкіметтен көмек болып жатқан жоқ. Теңіз Шевролл акиматқа көлік берген, соны тағылмысып аламыз. Жекеменшік КамАЗ-дар бар жүріп жатқан мына жерде. Жекеменшік шаруалардың бәрін әйтеуір попросить етіп, бәрін түсініспен қарап алып жатыр айқай шумен. Бізге мына жерде көмек келіп тұрған жоқ, сіз айтып отырсыз ғой, Бозымбаев келді, анау ондай адам көріп жатқан жоқпыз бұл жерде, шынына келді. Осы жүрген жігіттердің арқасында айналамыздағы. Бәріміз әйтеуір ауызбіршілікпен әйтеуір суды былай қарай құлсардан кәні жаңа жардық, былай қарай мына Боранқұл бекетіне қарай бағыттап жойып жатырмыз, мына очистной дейтін бар құлсардың сыртында су сақтау қоймасы. Содан ары қарай бағыттап жатырмыз. Неге оны істеп жатырмыз? Мына бөгеттер салып жатқан жер, сол бөгетке кезін тиіп бізге қатты ауылға соққы болмасын деп қалған үйді сақтап қалу енді біздің ойымыз. Мына жерден бастап құлсардың шетіне дейін кетпеген мына осы бөлігі бар, сол бөлігін ұстап қолымыз керек болды. Соған күш жұмылдырдық. Шайған жоқ емес. Үйге шайған жоқ, шайған үй, шаймағасы сол үшін біз жұмыстанып жатырмыз. Жақында келіп тұр су дейтін, иә. Айналып қоршап жатыр қазір, соны біз бағыттап жырып жырып былай қарай жіберіп жатырмыз. Не істейміз оны? Бір енді бүкіл ауылды суға кетпейміз ғой. Үкімет көмектеспейді, бар күшімізді өзіміз салып жатырмыз. Мына жерде осы жерде көмек соққан қыз келіншектер бәріне рахмет, тамақ пісірді мына халықтан бәріне, әйтеуір жүр осы жерде. Әйел адам болса осы жерде шауып жүр. Ешқандай көмек жоқ. Кезінде тазалайтын зат мынау жерде құрсай дейтін өзен бар ғой, кезінде тазалайтын зат. Ішінің бәрі қоқысқа толып тұр. Ары қарай мына Тұрғызба ауылымен ары қарай Каспийге қарай жыратын жер, Каспий ары қияқы дейтін, соған барып қосылу керек қой барып. Соған дейін бір тазалап тастайтын жер ғой. Ешқандай ондай жұмыстар жүрген жоқ, халықта қалғыз адам шегіп жатыр. Көрдісіз ғой. Амал жоқ, үкіметтен күдірсіздікте осыған жұмыс кірісіп жатыр, енді басқа вариант жоқ бізде. Мына жерде біз ешкімді көрген жоқ, вертолетпен біреуге ұшады, не істеп жүр олар? Жерге түсіп жатқан ешкім жоқ, бәрі аспанда жүр, сөздің шынына келгенде. Қонса екен дейміз, ешқайсысы келмейді бері қарай. Осы жерде сол өзіміз жерде жүрген азаматтар әйтеуір бар тіршілігімізді жасап жатырмыз. Әйтеуір сол осыларға алла разы болсын, әйтеуір қалған ауылды сақтап қалуымыз керек, қалай болғанда да. Қалған ауыл қанша адам? Білмеймін енді, жарты құлсарды, басы жарты құлсардан кетіп 70%-тей кетіп тұр ғой суға. Иә, 30%-тей қалып қалса, 30%-ке әйтеуір жұмылып жатырмыз бүкіл ауылдың арқасында сол. Ауыл жігіттерінің арқасында. Депутат дейді, анау дейді, мынау дейді, біреуін көріп жатқан жоқпыз мына жерде сөздің ішіне келгенде. Анаған соғасыз, мынаған соғасыз, телефондарын заң етіп алсын дейді, телефондарын заң етіп алсын дейді. Ешкім сосын күдер үземіз деп өзіміз давай кеттік жігіттер, өзіміз кірсеміз болды. Қалай ойлайсыз? Енді білмеймін, алла қаян ол енді бізге. Су пока мына жерде осылай мынандай бөгеттер салып жатырмыз ғой, сол бөгеттердің арқасында әйтеуір ары қарай жылып шығарып жатырмыз ауылдан. Ауылдың ішімен кірген суды былай қарай бағыттап жатырмыз мына батыс жақ бетке қарай. Бізде сол мүмкіндік, басқа ешқандай не көріп тұрған жоқпын басқа. Жүр былай да былай бірдемелер жүр, келеді ешкім. Кім келеді бізге жағдай сұрап жатқан ешкім жоқ сөздің шынына келгенде. Халықтың жағдайы ешкімге мәз емес қазір. Оларға қызық та емес қазір сөздің шынын айтқанда. Қол шығын, после жақтан не керек, қазір дер кезінде халықпен бірге болмағансың олар. Халық бұрын жаңа Қазақстан дейді қазір, жаңа Қазақстан көріп тұрған жоқ сөзі. Сөздің шыны керек, сөздің шыны керек. Депутатыңда, төтенше жағдайыңда біз көріп жатқан жоқ, тек техникаларын көреміз, не істеп жүргенін білмейміз ал. Әр ауылды аралап жүрмін мен қазір сөздің шынына келгенде. Бүкіл ауылдың белсендерін жинап, давай үйтейік, үйтейік, ауыз бүршікті, давай мынаны қорғақ қылай қалған жерді. Күндізде мана айналып шықтым бәрін сол. Сондай ауызбіршілікке орнатып жүр осы жерде. Бірақ енді, бірақ сол айырылып жүргеннің ішінде біз, бізге келіп жанасып жатқан үкіметтен ешкімді көріп жатқан жоқпыз. Үкіметкесін айтқанда. Үкімет басшысы премьер министр келеді деп жатыр ғой. Келсе, сол келген бізге жақсы. Соған, иә, айтамыз оны, бізге келмей жатыр ешкім, сөздің ішіне. Иә, сол келмей жатыр. Ол неге керек, бұл жер после базар келгені. Олар да жаңа қаратон, Тұрғызба, бәрі де өз күшін салып жатыр. Олар да алла разы болсын жігіттер. Қандай көмек керек қазір? Бізге 40 не керек, техника керек, мына самосвалдар керек, погрузчиктер керек, топырақ тасып жатыр жан жақтан. Қазір қай жерді қазамыз білмейміз, қай жер биік сол жерді қазып аламыз барамыз да. Бұл тшо теңге Шевролдың бөлген техникалар, иә, тшо акиматқа берген, акимат жан жаққа распределение жасау керек қой, бөлу керек қой.
Бирок биз энди аркемат энди бөлөдүк энди карап отурганда барып өзүмүзчө сурап сурап, сосын мына карапайым халыктын жеке менчик бөлүктөрүн алып атабыз. Нактык үкмөт. Бизге мына келип жаткан сууду кулсарынын ичине кирди гол энди. Аны чыгаруу мүмкүн эмес ко, балык кошак кой мүмкүн эмес. Бизге осун чыгарып жиберүүбүз керек болду. Кулсарынын ичимен кетти, сол булай кетсин болду. Солган жумуштануубуз керек, башка бизде мүмкүндүк жок. Техника. Иә, техника менен көмөктөшү керек. Ошол жерде солардын баары биз сыяктуу 30 саат уктамай жүрүү керек. Сондай бизге, иә, бизге болсун, халыкка бирге болсун. Өкмөт деген анашалар болатын болсо, биз менен бирге болсун. Эч кандай мүмкүндүк көрүнгөн жок. Ар ким өз халык өз күчү менен жумуш жасап атат өзү. Өзүнүн эмгегин маңдайга тапкан терин үйүн курак болуу үчүн жүгүрүп атат ошол жерде. Өзүнүн шындыгына келгенде эч кандай мүмкүндүк жок бизге берип аткан уларда. Техникаларды берет, айтып отурмун го. Бергенде де биз сурайбыз, кылкылдайбыз, же болбосо жолдон токтотуп алабыз биз. Амал жок, биз тийбиз. Биз кетип атабыз, суу дейтин кайта-кайта жарып кетип атат, кайта-кайта жарып кетип атат. Ошол жерде аскерий көмөк келип жана ЧСТен жана төтөнчө. Алар бүгүн келди. Бул энди аскерий көмөктөр молодец, алар кол күчтөрүн, кол күчтөрүн берип атат азыр. Тек гана ошол жерге бөлүнүп толу. Ал аз бизге. Ар жакта бизде мына жакта барлаушулар бар, 3-чү ауыл бар. Мына жактан жагы жадырасын, аэропорт дейтин жер бар. Сол жердин баарына аскерий көмөк жок ошол жерде. Тек ошол жерде бир күндө жок. Анан эмне десең, ошол жер эң кооптуу болуп тур. Азыр иә, иә, сол үчүн ошол жерди күчөйтүп атабыз. Сосын булай карай, мына бөгөтүбүздө сол жагага аэропорт, 5-чү ауылдан айналдырып аэропорт жагына кошуп жиберүүбүз керек. Сол калган ауылды сактаганыбыз керек бизге. Кусардагы дал азыркы атмосфера осындай, эвакуацияланбаган тургундар биз өз күчүбүз менен барынша суу алмаган жерлерди сактап калабыз деп отур. Эң бир өкүнүчтүүсү дал ошо убакка дейин өкмөттөн бирде бир кызурлу шенеунүк келип, кол ушу накты созуп тилдешпеген экен. Алда премьер-министрдин сапары бар. Осы маселелерди үкмөт назарга алады деп ойлойбуз. Сонымен катар тургундар техника, жанар жагармай сурап отур. Энди суу алмаган участкелерди барынша сактап калуу, барынша энди аксакалдар осы жолда гана кымбат ремонт жасап едик, үйүбүз шайылып кетти деп жыларман болуп отур. Энди онун барлыгын сөзбен жеткизүү мүмкүн эмес. Адамдардын барлыгынын жүйөсү тозган, өтө энди кыйналган жагдай экени көрүнүп тур. Эми биз одан сайын бир жанагы әлсірей айтуу эмес, эң басысы осы жерге энди накты көмек келсе дейбиз. Касым-Жомарт Токаев өз сөзүндө бүгүн барлык зардап чеккен адамдарга көмек колдоо болады деди. Энди дал азыркы жагдайда азырча тіпті техника да, тіпті адамдар да жетіспей жатыр. Сондықтан да осы аспектілерге біздің үкімет назар салса дейміз.